Сәлем, сәлем, достар! Каналға тіркеліп, қоңырау белгісін басып, лайк басыңыздар. Маржан Арапбаева жаңа образы желіде қызу талқыға түсті. Шамадан тыс боянған әншіні көпшілік танымай қалды. Маржан Арапбаева соңғы жылдары отандық шоу бағдарламаларының төрін бермей жүр. Әнші «Егіз лебіз» шоуының актері Мейірхан Амангелдиевпен бірге қатысты. «Қазақстан дауысы» және «Қазақстан дауыс» балалар жобасының тәлімгері болды. Өнер саласында белсенділік танытып жүрген әнші стилі мен образды жиі ауыстырады. Әншінің бұл жолы сырт келбетін жасағаны ұнамай қалды көпшілікке. Инстаграм оқырмандары бояуды шамадан тыс қолданғанын айтып, Арапбаеваға сын тақты. «Мына бояуды жуып тастаса қалай болар екен?», «Сонша боянып не болды, онсыз да әдемісіз ғой», «Қуыршақ Барби сияқты болып қалдыңыз», «Адам да осылай өзгереді екен» деп пікір білдірді оқырмандары. Сіздер өз ойларыңызды айтып комментарийға жазып кетсеңіздер болады. Лайк басуды ұмытпаңыздар.